Қазақстан әскери әуе күштері жаңа тікұшақтармен толықты. Бүгін Ми-171-ші көлік жауынгерлік тікұшақтарының кезекті партиясын күтіп алды. Тікұшақтар бұдан бұрын Қазақстандық тараппен Ресей тікұшақтары холдинг арасында жасалған келісім шартқа сәйкес келген. Әуе көліктері соңғы технологиялармен жабдықталған -50 мен +50 градуста қолдану мүмкіндігіне ие. Десанттық көліктік тапсырмаларды орындаудан басқа тікұшақтың аталмыш үлгісі құрлықтағы бөлімшелерді ұстап тұру, десантшыларды атыспен қолдау, жылжымалы және жылжымайтын нысаналарды жоюмен қатар іздестіру-құтқару операцияларын жүргізу үшін арналған. Тек бұл тікұшақтардың екінші партиясы. Ми-171-ші тікұшағының алғашқы легі 2015 жылдың 1990 айында келген болатын.